Қай жерге келіп қалдық? Так, біз қазір Қарағанды жаққа келіп қалдық, Қарағандыға. Тездете алмаймыз ғой. Тездеткенде енді телевизордың пульті жоқ, мынаудың өзі қуып жатыр әні. Сабақ өтсеңдерші, онда адам жынына тимейді. Бір демалдырмайсыңдар. Комиссия келсе, нақ тупой боласыңдар, боласыңдар. Ей, вагонның түрлері деген бесеу ғой, айтып жүріп қой. Комиссияда білмейді, әшейін бірдеңе айта сал, ол тупой Ағай. болып алды. Не, айтшы, сөйлесіп жатырық қой. Артта отыр комиссия. Здравия желаю. Бес вагонның түрлері айтып жіберіңізші. Деп 14 сияқты айдамайсың, бір пойыз бұл. Аккуратно айдау керек. Не-нені басып тастадық қой, шығайықшы мына. Ал міне балалар, қазір мына комиссия ағайлардың көзінше мынаның не нәрсе екенін айтып беріңдер, ә, міне. Тоқтың. Ей, мал тыңқылдатамын қазір. Кеше ағайларың айтпады ма, ей, анау? Сіз өзіңіз айтып көріңізші. Ей, мен деген енді тоқтың. Мал болып қалдық. Білмейміз ғой не. Тапсырмасын кезінде қалай оқыдым? Так, кішкене сабақ оқып тастайын. Ертең не сабақтар еді? Күнделікті ашып қарап жіберейін. Так, ертең вторник, жоқ, понедельник, бірінші сабақ әдебиет. О, әдебиеттен ертең мектепке барамын да, сол жерде оқып айтып бере салам. Одан кейін математика, қыздардан есепті көшіріп бере салам. Одан кейін биология. Биологиядан дерзкий тақырып, ол фигня. Так, одан кейін химиядан практикант апай келеді, нормально. Одан кейін физикадан ішім ауырып тұр деп қайтып кете саламын ғой примерно. Болды ғой, сөйтемін ғой, иә. Так, болды онда, ертең сабаққа дайын екенмін ғой, барлығын қатырып қойдым. Е, жатпа. Жаңа сабағың неғып тұрса оқымайсың, көрдім ғой, жаңа өтірік өтірік оқып жатсың ғой, а? Оқып жатырмық қой. Оқып жатыр қой, не оқып жатсың? Саламатсыздар ма? Адал түрде сіздердің бас бостандықтарыңыз үшін Шәріп адвокат қызмет етеді. Ақша жоқ бізде. Қызмет етпейді, пошел ты. Обед менде. Адвокат Шәріп. Мен сені ақтай алмаймын. Е, банк тонағасың, шығып машина соғасың, полициядан қашасың, камера жан жақтың бәрі. 15 жыл отырасың кемінде, 15 жыл отырамын. Отыр, отырамын ау. Мен отырсам, өзің былай алып шығасың ба мені? Күтемін ғой. Аха, айта беріңіз. Носки жоғалды. Аха, аха деп қатының ба мен саған? Не істейді? Адвокат Ай, бол. сол носкидің ішінде ақша жоғалды. Ақша болды. Қанша теңге? 2,5 Доллар. Теңге. П. Тәуіпке отырсың ба сен, тәуіпке? Қуа деген ғой адам жынына тиіп. Соны шешіп берсеңізші енді. Қанша болады сол? 10 000 теңге болады. 10 000 ба? Болды онда. М, болды. 10 000 теңге аудар, мен саған 2,5 теңгені тауып беремін. Ойбай, қиын ғой. А, бәрі камераға түсіп қалған ғой. Көрші. Мына үйдегі камерада, иә? Иә, иә, соны. Өшіру керек болып тұр ғой. Мына үстіне шығып алып ұрып жатқан сіз ғой. Мен. Бұл әйеліңізбен видео бүйтіп көрсете бермеңіз. Шыбын ұрғыш алайық деймін ғой осы. Сенің жынды класстастарың. Медет, ішіңнен бір сан ойлашы. Ойладым, апай. Қандай сан ойладың? Айнұрдың саны ғой. Ей! Кім мектепте бірінші атаман? Мен. Мен, апай. Мен. Мен шығасың ба? Осы, осы. Осы, апай. Жүр, сені завуч шақырып отыр. Асқар, мақал жалғастыр. Еңбек етсең, ерінбей. Тояды қарның тіленбей. Молодец. Медет, балық. Балық. Пивамен зор кетеді, апай. Ей! Апай, мама айтты, ана жаңа жылға 2000 теңгеден ақша жинап жатыр десем, неменеге мектептерің ақша жинай береді, неменелеу ол деді. Болды онда, сен келмей ақ қойсаң, қалғандарын келе беріңдер онда, жарай ма? Болды. Ойбай, мен өзім жинап жүрген ақшам бар, апай, соны беріп қатысам. Иә, келе бер. Мама қуады екен ғой. Күштің өлшемін айтсам. Ампер. Ампер емес. Иә, удар ұратын кезде ампер ұрасың ғой, соны күшін тексересің. Қалай еді әлі? Муфтыны бас, муфтыны. Иә? Муфтыны бас. Аха. Бастым. Бастың ба? Иә. Енді бірге сал. Салдым. Аха. Енді газ сүйемелде. Иә. Түсінді. Мына жұлқынып отырсың, от алдырасың ғой бірінші. А, Қосып алғансың ғой сен. Тұршы кәне, түсші. А, өзіңіз айдайсыз ба? Жоқ, сен айдаймын мен. Ой. Бері кел. Бері кел. Сізді көрмей қала ма деп тығылып тұрған ғой мына жерде. Ишак, айуан здесь. Ана көрші Наташаның итін неғып талап тастағансың? Өзі ғой маған деп қарап тұр ғой өзі. Қараса болып талай бересің ба? Не, таладым да, барып UFC-дағыдай құлағын тістеп жұлып алдым. Кән құлағы енді. Үйге іліп қойдым ғой, кіре беріс жерге, үйді қабаған болсын деп. Ей, ишак, топас, миы жоқ. Бір миы кірмейтін болған. Ана холодильниктегі пиволарды кім ішті? Мен сіз сыйлаймын ғой, сіздің затыңызға тиіспеймін ғой мен. Ей, Лимонад екен деп қалдық. Ей, ишак, үшеуін ішесің ба лимонад екен деп? Мұздай әдемі болып тұр екен, арт артына әдемі кетті ғой, еще құрт чечил қойып қойғансың ғой өзің. Вообще бір ишак. А, иш, ана магазинде заттар кім ұрлап жүр? Көрші магазинде жалып жасап жатыр ғой. Ол Бағдәулет қой ұрлаған, мен ұрлаған. Ей, мен әшейін сағыз ұрладым, болды. Ей, 2-3 теңге ұрладым, болды, қасына сағыз. Ей, Қойшы, аға. Е, бері кел, бері. Мал ма, клейлеп қойған іс.